Саламатсыздар, эфирде бірінші Қарағанды телеарнасының ақпараттар топтамасы, студияда Мирамгүл Салқымбаева. Күннің басты жаңалықтармен таныс болыңыздар. Бүгін тәжірибелі заңгер өңір тұрғындарымен кездесті. Онда азаматтар жер мәселесіне қатысты сұрақтарға тегін кеңес алды. Қарағанды облысында жастар жылы бастау алды. Тұңғыш президент күні қарсаңында қаламызда елбасы және жастар форумы өткізілді. Тұңғыш президент күніне орай жаңа Майқұдық мәдениет сарайында мерекелік концерт ұйымдастырылды. Тәжірибелі заңгер халыққа тегін кеңес беруде. Қаламызда тұрғындардың құқықтық сауаттылығын арттыру мақсатында семинар өтті. Жиынды мемлекеттік қызмет істері және сыбайлас жемқорлыққа қарсы іс-қимыл агенттігі ұйымдастырды. Жер мәселесі жөнінде тәжірибелі заңгер Бақытжан Базарбек заңдық тұрғыдан халыққа тегін қызмет көрсетіп жүр. Сондай-ақ аталған мәселелерді шешу мақсатында әр облыста семинарлар ұйымдастыруда. Қарағанды осындай кездесу өткізген 16-шы қала атанды. Тұрғындардың көбі жеке тұрғын үй құрылысына берілетін жер кезегі, жер учаскесін игермеу, пайдалану мақсатын өзгерту, тізімге тұру тәртібі және қызыл сызықтар мен шекараларды айқындау сынды көмекке жүгінетін көрінеді. Бұған дейін семинарға 1600-ден астам адам қатысып, олардың 1000-нан астам сауалдары тиісті уәкілетті органдарға жіберілген. Басты мақсат азаматтарға құқықтық көмек көрсете отырып, халық пен мемлекет арасындағы сенімділік пен өзара байланысты нығайту болып табылмақ. Көбінесе азаматтар енді 10 сотық жерді қалай аламын дейді. 10 сотық жерге байланысты тізім жылжымайды дейді. Арызды қай жерге беру керек, арызды берудің тәртібі, оны рәсімдеудің тәртібі, жаңағы оны тізімге тұрудың тәртібін біле бермейді. Мысалы айталық, азаматтың арызы беріліп, арызы екі айдан астам қаралып жатыр. Заң бойынша екі ай болса, астам қаралып жатыр. Егер де бұл шынайы өзінің шешімін тауып отса, мұндай жағдайларда тиісті сыбайлас жемқорлыққа қарсы агенттіктің департаменті ол тиісті жаңағы құқықтық несін береді, бағасын береді. Яғни тексеріс жүргізеді және соған байланысты заң бұзған тұлғаларға тиісті жауапкершілікке тарту мәселесі көрсетілген. Алдағы уақытта дәл осындай семинар Қостанай, Көкшетау, Петропавл, Астана және Алматы қалаларында өтеді деген жоспар бар. Жиын қорытындысы бойынша арнайы жоспар жасалынып, шешу жолдары қарастырылатын болады. Әжірқын Сейсен, Жаслан Мақұлбеков, Дастан Шанин, бірінші Қарағанды телеарнасы. Қарағанды облысында жастар жылы бастау алды. Тұңғыш президент күні қарсаңында қаламызда елбасы және жастар форумы өткізілді. Шараны ұйымдастырудағы басты мақсат жастарға патриотизмді насихаттап, жаңаша тың серпін беру мерекелік жиынға қала әкімі Нұрлан Әубәкіров та қатысты. Елбасы және жастар форумымен аймағымызда мемлекет басшысының жолдауында айтылған жастар жылы басталды. Форумға қала әкімдігі, студенттік өзін-өзі басқару органдары, түрлі саладағы көшбасшылар қатысты. Жиын шаһар басшысы Нұрлан Әубәкіровтің құттықтау сөзімен басталды. Сондай-ақ аймағымыздың құрметті азаматтары, ардагерлер болашағымыздың жарқын болуы жастардың қолында екендігін айтып, өз жетістіктерімен бөлісті. Мерекелік шара өнер ұжымдарының ән биімен көріктене түсті. Мерекенің өзіндік орны бар, себебі елбасының жолдауында елбасымыз сұнған 2019 жылдың жастар жылы деп атауы, сонымен қатар оны бекіткені біз жастар үшін өте қуанышты жағдай. Тұңғыш президент күні 2011 жылдың 10-шы желтоқсанында парламент сенатының толық отырысында қол қойылып, бүкіл елден қолдау таба білген мереке. Бұл мейрамды арқа жұрты да жылда ауқымды түрде атап өтеді. Ағымдағы жылы қаламызда тұңғыш президент күніне арналған бірнеше іс-шаралар ұйымдастырылды. Сондай бір мерекелік концерт жаңа Майқұдық мәдениет сарайында өтті. Мемлекеттік деңгейде аталып өтілетін бұл мейрамның маңызы да ерекше, тарихы да тереңде жатыр. 1991 жылдың 1-ші желтоқсанында тұңғыш рет Қазақ даласында президент сайлау өтті.
бүкіл халықтық сайлауда дауыс берушілердің 98,7% дауысына ие болып, бір ауыздан Нұрсұлтан Әбішұлы Назарбаев ел президент атанды. Аталмыш мерекені қазақ халқы жылда жоғары деңгейде тойлап өтеді. Ал жаңа Майқұдық мәдениет сарайының өнерпаздары болса, бұл мерекеге 2 ай көлемінде дайындық жасағандарын айтады. Бұл мереке барлық қазақстандықтар үшін маңызды мерекелердің бірі. Аталмыш мейрамды біз жылда кең ауқымды түрде тойлап өтеміз. Биылғы жылы атаулы күнге орай ұйымдастырылған шараға бір айдан аса уақыт бойы дайындық жасадық. Барлық қарағандылықтарды мерекемен құттықтаймын. Мерекелік концерт ұйымдастырушылар бұл мерекенің тойлануының өзіндік ұлтқа берері мол дейді. Себебі осы мейрам арқылы жас ұрпақ тәуелсіз Қазақстанның тарихын танып, оның қалай ел болып қалыптасқанын білетін болады. 1 желтоқсан Қазақстанның шежіресінде үлкен мәнге ие. Сондықтан аталмыш күннің тұңғыш президент күні ретінде тойлануы заңды құбылыс. Айдар Дәренұлы, Аман Қожанов, Дастан Шанин, 1 Қарағанды телеарнасы. Шахармызда тұңғыш президент күніне орай мектеп оқушылары арасында «Не қайда қашан» атты зияткерлік сайыс өтті. Бұл бәсекеде 6 команда бақ сынады. Аталмыш шара қалалық әкімдіктің қолдауымен өткізілді. Қарағандылық оқушылар «Не қайда қашан» атты ойында бақ сынады. Қалалық әкімдіктің қолдауымен ұйымдастырылған шара Астана балалар мен жасөспірімдер клубының базасында өтті. Естеріңізге сала кетейік, іс-шара тұңғыш президент күніне орай өткізілді. Сұрақтардың басым бөлігі мемлекет басшысының қызметіне, оның Қазақстанның жаңа тарихындағы рөліне қатысты болды. Қатысушылардың айтуынша, зияткерлік ойын өте қызықты әрі пайдалы екен. Бұл зияткерлік ойын маған қатты ұнайды, өте қызықты сайыс десе де болады. Сонымен қатар әр қатысушы бұл ойында өз білімін шыңдап, жаңа ақпараттар алады. Бүгінгі ойынға келетін болсақ, сайыс өте тартысты өтіп жатыр. Барлық қатысушылар жақсы дайындықпен келген екен. Қарсыластарыма тек қана сәттілік тілеймін. Ойынға басаяғы 6 команда қатысты. Барлығы «Не қайда қашан» атты жасөспірімдер лигасының мүшелері екен. «Не қайда қашан» ойыны жастар үшін өте пайдалы десе де болады, себебі бұл жерде оқушылар білімдерін шындай алады. Бір байқағаным, әр сайысқа оқушылар тыңғылықты дайындықпен келеді. Қазіргі уақытта көптеген жасөспірімдер бұл сайысқа қызығушылық танытуда. Әрине, оған біз қуанамыз. Барлығына сәттілік. Ойынның қорытындысы бойынша 3-ші орынға 4,5 человека командасы ие болды, ал күміс жүлдегер империум командасы қол жеткізді. Зияткерлік ойынның жеңімпазы секстет атанды. «Не қайда қашан» зияткерлік сайыс енді 23 желтоқсанда өтетін болады. Шолпан Амантай, Аман Қожанов, Дастан Шанин, 1 Қарағанды телеарнасы. Шахармызда Астана қаласының 20 жылдығына арналған «Ел жүрегі Астана» атты облыстық жастар фестивалінің гала-концерті өтті. Мерекелік шараға өңіріміздің түкпір-түкпірінен келген 200-ге жуық жеткіншек қатысып, 11 өнер сайысы бойынша өздерінің бақтарын сынады. Алғаш рет жаңа форматта өткен облыстық жастар фестиваліне Теміртау, Приозерск қаласынан, сондай-ақ шет және Бұқар жырау сынды аудандардан келген 200-ге жуық үміткер қатысты. Қарағанды облысының жастар ресурстық орталығы және Нұр Отан партиясы жанындағы Жас Отан жастар қанатының ұйымдастыруымен өткен шараның басты мақсаты – жеткіншектердің шығармашылық қабілеттерін арттыра отыра, кәсіби өсуіне ықпал жасау және оларды толерантты рухта тәрбиелеу болып табылады. Жылдан жылға біздің облысымыздың жастарының шығармашылық әлеуеті артып, талантты жастардың мүмкіншіліктерін ашып, оларды тек қана облыстық емес, республикалық деңгейдегі, халықаралық деңгейдегі әртүрлі конкурстарға, түрлі фестивальдерге жеу беруге осындай облыстық фестивальдер ең алдымен үлкен рөлді ойнайды деп есептейміз. Мерекелік шарада бейнелі өнері, домбыра, ән домбыра, қобыз, мәнерлеп оқу, эстрадалық ән, заманауи және ұлттық би сайыстары бойынша жеңімпаздар анықталып, жүлделі орындарға ие болды. Солардың бірі облысымыздың шет ауданынан келген Қуаныш Советов. Қазақтың қара домбырасымен күмбірлете халық әні шырқаған ол ән домбыра номинациясы бойынша қатарынан оза шауып, 1-ші орынға қол жеткізді. Бұл сайысқа мен бір айдай дайындалдым. Еңбегім зая кеткен жоқ. 1-ші орынды қанжығаға байлап отырмын. Осында игі іс-шаралар көптеп ұйымдастырыла берсін, жастардың патриоттық сезімі ояна берсін. Қуанышымда шек жоқ.
Елбасы Ұлы даланың жеті қыраты мақаласында біздің ұрпақ әлем өркениетінде өзіндік орны бар, таланты жастар болу тиіс екендігін айтады. Өнер майталмандарының арасынан кілмықтыларды анықтаған облыстық жастар фестивалінің мақсаты да осы пікірмен тікелей үндесіп жатыр. Фатима Құлтаева, Аман Қожанов, Дастан Шанин, бірінші Қарағанды телеарнасы. Елімізде өкпе ісігі өршіп тұр. Бұл дертпен күресу мақсатында облыстық онкология диспансерінде қатерлі ісік ауруын ақпараттандыру айы өтті. Ашық есік күніне келген 46 қала тұрғыны дерт жайлы мамандардан кеңес алып, арнайы бейнероликтер көрсетілген. Ал есепте тұрған емделушілер рентген, компьютерлік томография әдістер арқылы тегін тексеруден өткен. Мағлұмат алу айын өткізудегі мақсат қатерлі ісік ауруларын алдын алып халықты ақпараттандыру. Онкологиялық ауруларға шалдығу мен осы дерттен көз жұмуда өкпенің қатерлі ісігі бірінші орын алады. Ресми мәліметтерге сүйенсек, өкпеден обыр табылып, опық жейтіндердің көбісі шылымға әуес жандар. Сондай-ақ науқастардың көбісі емделуге асқынған түрінде келеді екен. Дәрігерлік мамандар мұндай жағдайда оң нәтиже беру қиындық тудыратындығын айтады. Науқастардың орта есеппен алғанда 70-80 пайызына дейін бізге асқынған түрінде келіп түседі. Бұл өкінішті жағдай, өйткені асқынған жағдайдың емдеу нәтижелері бізді ешқандай қанағаттандырмайды. Сол себептен халықаралық онкологияға қарсы ұйымдары іс-шаралар жоспарланып отыр. Сол іс-шаралардың бірі бізде Қарағанды облыстық диспансерде де өтіп жатыр. Өкпе қатерлі ісігіне елдерге қарағанда ер адамдар 3-10 есе жиі шалдығатын көрінеді. Ал бұл диагноз бойынша облыстық онкология диспансерінде орта есеппен күніне 1-2 рет ота жасалады. Осы шағым бойынша 63 жастағы қарағандылық тұрғын Берік Смайылбековке 22 қараша күні ота жасалған. Науқас операциядан кейінгі жағдайын біршама жақсарып қалды дейді. Қазіргі жағдайым жақсы, ота ешқандай қиындықсыз өтті деп айтуға болады. Бұл жерде науқастарға өте жақсы қарайды, жалпы барлығына көңілім толады. Кез келген сырқаттың басты емі оны алдын алу. Сондықтан өңірімізде 22-30 қараша аралығында өткізілген бұл акцияның маңызы зор. Облысымыздан бөлек мұндай шара еліміздің барлық емханаларында өз жалғасын таппақ. Әсем Қажыбек, Жаслан Мақұлбеков, Дастан Шанин, бірінші Қарағанды телеарнасы. Бүгінге айтарым осы, егер қызықты жаңалықтарыңызбен бөліскіңіз келсе, редакциямыздың 42-06-49 телефонына қоңырау шалуды ұмытпаңыздар. Мен өздеріңізбен қоштасамын, амандықта жүздесейік.